Орталық Қазақстанның үнжу маржандарының тағы бірі қойнауына талай сырды бүгіп жатқан Қарқаралы. Ең қызығы қала теңіз деңгейінен 815 метр биікте орналасқан. Бала Абаймен Құнанбай Өскенбайұлының ескерткіші бұл жерде жайдан жай тұрған жоқ. Қарқаралыға ат басын тірегендердің барлығы алдымен осы ғимаратқа келеді. Өйткені бұл орынды негізі Құнанбай Өскенбайұлының өзі көзі тірісінде салдырған мешіт, бүгінгі таңда Құнанбай мешіті деп аталады. Екі ғасырға жуық тарихы бар ерекше нысан. Көк күмбезді көркем мешіт еліміздегі елеулі тарихи мәдени ескерткіштердің бірі. Ұлттық сәулет өнерінің аса бағалы жәдігері. Әрі осы өңірдің көрікті жерлерін көруге келген қонақтардың алдымен ат басын бұрар қасиетті орны. Енді қасиетті Құнанбай қажы мешітіне тарихына тоқталатын болсақ, бұл 1849 жылы іргетасы қаланып, 1851 жылы салынып бітеді. Өскенбай ұлы Құнанбай қажы бабамыз мынау генерал губернаторға ұсыныс жіберіп, осы Қарқаралы мекенінде қазақ халқына, мұсылман халқына бір мешіт болсын деп ниет қылып, сұраныс жібереді. Қасиетті Құнанбай қажы мешіті сол 1851 жылы салынғаннан бастап, Совет одағының кезінде біраз сынақтан өтіп, бұл мешітті қойма қылады, бұл мешітті жаңағыдай әскерлердің жатақханасы қылады. Бірақ Аллаһтың қалауымен Дінмұхаммед Қонаев атамыздың себепші болуымен қайтып осы мешіттің бой көтеруіне себепші болады ол кісі. Бұл жерде енді сол кездегі ағаштардан қалғаны дейді, мынау ескілерден қалған осы ағашты айтып жатады. Екі ғасырдан деп тұр, сонда 1851-ден 2021 жылға дейін. Ағаш бөренелерді қиюластыра орналастырып, бірде бір шеге қолданбай салынған. Екі қабатты ғимараттың архитектуралық маңызы жоғары. Дегенмен қазақ мәдениеті мен тарихындағы орны бәрінен бөлек. Ал жалпы біз қазір Шайтан көлге қарай көтеріліп барамыз Қарқаралы ұлттық табиғи паркінің ішімен. Міне жолдар осындай қиын екен, сондықтан жеңіл көлікті тастап, мынадай арнайы көлікке отырдық, сұхбаттасып, қазір сіздерге көлдің сұлулығын көрсетеміз. Шайтан көл теңіз деңгейінен 1200 метр биікте тұр. Оған жету қиынның қиыны. Жауын шашыны мол өңірдің тау тасы мен топырағы да оңай берілгісі жоқ. Қойнауындағы сырын барынша жасырғысы келетіндей. Десе де айдынына көз тастап жұмбағын шешкісі келетін турист көп көрінеді. Шайтан көлге барып, жаңа жылды қарсадық деп барғанбыз дейді. Тамағымыз бәрін дайындап, сөлімізді жасап дейді. Күстігіні декабр айында жаңа жылда шахтер жақтан жаяу келеді ғой. Сосын тамақ ішіп отырайын деп жатқан кезде дейді. Қабылды бір табына жылқы айдағандай болып жаңағылар. Зәреміз кетті дейді. Тастай-тастай жүріп қаштық дейді бәріміз. Сол еді. Вот действительно тогда поверил, что это чертово озеро. Орыс өзі, сол сөйдеп айтады. Міне, көлік бізді осы жерге дейін жеткізді. Енді әрі қарай бір шақырымдай жаяу көтеріліміз Шайтан көлге. Күн райы да бұзылып тұр. Атыңнан айналайын Қарқаралым, сенен бұлт, менен қайғы тарқамады деп Мәди бабамыз жырлағандай, біз Қарқаралыға келгелі аспан бір ашылмай қойды, енді жаңбыр басталды. Бұл Қарқаралының бір өзіндік ерекшелігі сияқты. Жоғарыға қарай өрлеп шығу оңай емес. Оның үстіне бізде әлі 540 метр бар. Кеттік. Ғажап табиғатқа тамсанып, ерекше күй кешіп келе жатқанда, адамның көңіл күйін бұзатын осындай жағдайлар негізі. Табиғатты аялау керек, орманды сақтайық деген жазу әр қадам сайын кездеседі.
бірақ адамдар неге екені белгісіз қоқыс тастаудан жалықпайды. Ал бұл өз кезегінде табиғатқа айтарлықтай зиянын тигізеді. Өйткені мына бөтелкенің өзі шіріп топыраққа қарай еніп кетуінің өзі 50 жылдай уақыт алады. Ал оған дейін түрлі жануарлар немесе құстар жеп улануы мүмкін. Міне көлге жеттік. Өте әдемі көрініс. Тылсым көрініс. Сәбит Мұқановтың «Слушаш» романын тағы бір еске түсіреміз. Сөйтіп сол романның ішінде жүргенде күй кешетін болдық. Суы мөлдір, түбі тастақ, су сіңбейді. Айдыны қар, жаңбыр суымен толығады. Осылай бейне бір тостағанға құйылғандай таудың ұшар басына орналаса салуының өзі талай жұмбақтың шетін шығарады. Ертеде жирен сақал әулие ел аралап жүріп, қарқаралыға ат басын бұрады. Сөйтіп тау етегінде баурайында серуендеп жүріп, осы көлге көзі түседі. Сөйтсе адам бейнесіне ұқсамайтын екі мақұлық бір-бірімен ойнап, шомылып жүрген көрінеді. Жирен сақал әулие отыра қап, Құран бағыштап оларды қуып жібереді. Содан бері бұл көл Шайтан көлі аталады. Шарасына шүпілдей толып жатқан шың басындағы айдыны әсем аспан көл жайында ел арасында айтылар аңыз да, әфсана да жетерлік. Біз келтірген мысалдар соның бір парасы ғана. Шытырман Шайтан көл тағдыры келешекте талай келелі зерттеудің басты нысанына айналар бәлкім. Тарихқа көз жүгіртсек, құла тізінде құлан арқар жайылып, орман тоғайында бұлан жортқан заманда жер бетіндегі алғашқы тіршілік еткен адамдар дәл осы жерлерді мекендеген деседі. Климаты кез келген тіршілік иесіне ыңғайлы өңірде қазірде жабайы бизондар бар. Дәл осы көрініс Қарқаралының тарихын сонау мұз дәуірімен байланыстыратын дәлел іспетті. Арқаның бетпақ даласындағы көпке мәлім ғажаптың бір бөлігі бұл. Сарыарқаның сайын даласындағы шексіз, шетсіз кеңістік ғасырлар сырын арқаласа, тау тасы мен мөлдір көлі күндердің күнінде сайрап сала берердей алыстан баурап алады. Расында Қазақстанның әр өңірі ғажайып.